Бүгінгі президент сайлауында 2300-ге тарта тұрғын комиссия мүшелерін үйіне шақырып дауыс берді. Бұл Алматы қаласындағы көрсеткіш, ал жабық сайлау учаскелерінде таңдау жасағандардың саны 12400-ге жуық. Жалпы қазір республика бойынша дауыс берудің тоқтағанын білесіздер. Өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңынан соңғы ақпарды білу үшін әріптесім Мадина оқасты. Тікелей эфирге қоссақ, Мадина, эфирдесің. Мадина, сөз өзіңде. Қайырлы кеш, аяулым. Алдағы 7 жылдықтың президентін таңдар күнде бүгін өз мәресіне жетті. Бір сағат бұрын ғана қаладағы барлық сайлау учаскелері жұмысын аяқтаған еді. Ендігіде азаматтардың даусы есептеліп, хаттама толтырылатын болады. Күні бойына заң бұзушылықтар тіркелген жоқ, ал өзің айтқан 12,5 мыңнан астам азамат дауыс беруді ерте бастаған 68 учаскеде таңдау жасады. Қазір біз ақпарат таратып жатқан өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында қорытынды баспасөз жиын өтеді. Біз бұған дейінгі екі брифингте шетелдік байқаушылардың пікірін тыңдаған едік. Оларда өз кезегінде біздегі сайлау туралы салыстырмалы ой айтты. Это был показатель в Казахстане. Расымен Қазақстандағы сайлау қарқынды талапқа сай болып өтті. Өрескел қате мен заң бұзушылықтың болмағаны да сайлаушылардың қаншалықты дайындықпен келгенін көрсетті. Шетелдік байқаушылардың көбі осындай пікір айтып жатқанына қарап, сіздердегі президент сайлауының үлгі боларлық дәрежеде екенін атап өткім келеді. Жалпы бүгін француз, қырғыз республикалары мен ақш және ресейден келген байқаушылар сайлаудың өтуін жоғары бағалап отыр. Олардың өз мемлекеттеріндегі саяси науқан мен біздегі процесті салыстырғанын, айтқан ерекшеліктерін біз осыған дейін де көрерменге жеткізген едік. Ал осымен біздің аумақтық сайлау комиссиясынан таратар ақпарымыз аяқталды. Аяулым, сөз кезегін өзіңе берем. Рахмет. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Мадина оқас болатын.